Қайырлы күн, тікелей эфирде күндізгі ақпараттар қызметі, студияда Жадыра Жандарбек қызы. Үстіміздегі айдың 11 мен 13 жұлдызы аралығында Ресей Федерациясы Орынбор қаласында өткен 5-ші халықаралық Еуразиялық экономикалық форумға барлығы 100-дің үстінде қатысушы елдердің өнеркәсіп иелері арнайы көрмеге қатыстырылды. Халықаралық көрмеге біздің еліміздің Батыс Қазақстан, Ақтөбе, Атырау өңірлерінің кәсіпорындары мен кәсіпкерлері қатысып, өз өнімдерін көрмеде таныстырды. Көрмеге біздің Батыс Қазақстан облысынан барған 20 акционерлік қоғам мен жауапкершілігі шектеулі серіктестіктердің бірқатары шетелдік әріптестерімен келісімшарт жасасып, тәжірибе алмасты. Шараны ұйымдастырушылар мен қатысушылар мұндай ауқымды халықаралық көрмелердің кәсіпкерлердің саудаларының өсіп, шараларының дөңгеленуіне тигізер әсерінің зор екенін жеткізді. Нас приглашали представители Казахстана. Бізді қазақстандық өкілдер бірге жұмыс жасауға шақырды. Олар өз елдерінде біздің осы құбырларымызды пайдаланғылары келетінін айтты. Бұл құбырлар мұнай-газ өнімдерін тасымалдауға таптырмас құрал. Себебі кез келген қысым мен температураға шыдас беріп, күкірт қышқылына да тотықпайды. Біз қазақстандық әріптестеріміздің ұсынысын қуана қабыл алып, бірге жұмыстанатын боламыз. Бүгінгі күні біздің кәсіпкерлеріміз мына Ресей рублінің өсуіне байланысты да экспорт жағын нығайтып жатыр. Осының бір себебі ретінде қазіргі таңда Орынбор қаласында 5-ші Оренбуржа 2015 деген үлкен халықаралық форум өтіп жатыр. Форум ішінде жаңағы біздің 20 кәсіпкеріміз келіп, осы жерде өзінің шығарып жатқан өнімдерін осы жердегі халыққа көрсетіп жатыр. Қазіргі таңда 2-3 кәсіпкеріміз 1 миллион рубльден астам, ең азы қалғандары одан да үлкен сомада жоғары өздерінің жаңағы отырып жатқан белгілі бір договорлары, шарттары бар. Шаһарымыздың Жашаған кентінде зәулім үйлер мемлекеттік бағдарламалар бойынша салынып жатқаны белгілі. Дегенмен уақыт өте кейбір кемшіліктер анықталып, қала тұрғындары шағымдану үстінде. Біздің арнамызға хабарласқан мүмкін 83-1 үйдің бір топ тұрғындарын пайымдауынша дұрыс салынбаған жолдың кесірінен олар барар жерлеріне, ал балалары мектептеріне жете алмай әлек. Толығырақ аталмыш мәселені қолға алған тілші бейнематериалында. Жаңа ғана салыны бітіп, қуаныш иелерінің қолына берілген үйде туындаған қиындықтардың шегі жоқ сыңайлы. Тұрғындардан білгеніміздей, аула ішінде не көлік қояр жер жоқ, не айналасында дұрыс тас жол төселмеген. Кесірінен ауа райы қолайсыз күні аяқтары балшыққа батып, діттеген жерлеріне жету бір ауыр сынақ қайналып отыр. Машиналардың деген мінетін жерін қазір қараңыз, мына жерге шығатын жерін. Мынандай бугар жоқ. Ешқандай шыға алмайды жоғары қарата. Не түсе алмайды, жеңіл машиналардың бәрін астын соғып, балаларымыз детсадқа апара алмай, школға апара алмай қор болып отырамыз мында. Тұрғындармен басқосу барысында мөңке 83-1 үйге жауапты пәтер иелері кооперативінің басшылығы бой көрсетіп, көпшіліктің базынасына құлақ түрді. Директор орынбасары лауазымына ендігі ғана отырған Гүлжан Қайрекенованың айтуынша, аталмыш үйдің жобасында баспана иелерінің сұрап жатқан жолдары мүлдем қарастырылмаған. Я вновь назначенный замдиректор этого КСК. Менің пәтер иелері кооперативіне жұмысқа кіргеніме 3 күн ғана болды. Сондықтан да мен әзірге қараудағы барлық үйлердің мәселелерімен танысып үлгермедім. Бүгін жиналысқа келіп, тұрғындармен диалог жасады. Барлығы бірден дұрысталады деп айта алмаймын. Өйткені уақыт керек. Үй жобасында аталмыш жолдар жоқ. Аула жинайтын адамның жұмысы ұнамаса, оны да ауыстырамыз. Ең бастысы тұрғындармен ортақ келісімге келдік. Бұл үйде қазіргі таңда 300 адам тұрып жатыр. Ал олардың барлығының көңілдерін тауып, ортақ мәселені шешу үшін жұмыстануға уәде берген пәтер иелері кооперативінің басшылығына сенім артып, жағдайды оңалту бағытында атқарылар істі бақылауда ұстаймыз. Саид Басар, Марлен Исқалиев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Қараша айының 3-ші жексенбісі Біріккен ұлттар ұйымы мен жол апатында қаза болғандарды еске алу күні ретінде белгіленген болатын. Осыған орай Орал қалалық ішкі істер басқармасы, полиция бөлімі қызметкерлері мен еріктілердің қолға алуымен ауқымды шара оздырылды. Үстіне жолда орын алған қайғылы жағдайдың қасіреті бейнеленген және ақ қара түсті көліктер тиелген эвакуатор қала көшелерін аралап шықты. Жан түршігерлік апаттың салдары ешкімді бейжай қалдырмай ойға батырды. Толығырақ тілші бейнематериалында. 10 жылдан бері келе жатырған дәстүр бойынша темір тұлпар тізгіндеген жандар күндізгі сағат 12:00-де көліктерінің шамдарын жағып дабыл қағады. Шын мәнінде де жол апатына түскен көлікті тірілей көргеннен кейін көлік тізгініне отырар алдында терең ойға бататынын хақ. Дәл осындай әсерді барлық қала тұрғындары сезінді десек қателеспегеніміз болар. Осы акцияға қатысқаныма қуаныштымын. Және де барлық
жол жүргізушілерге, автомобиль жүргізушілеріне осы жол ережесін сақтауға дұрыс деп санаймын. Мен өзім автомобиль жүргізуіме 10 жылдай болды. Ағымдағы жылдың өзінде қала аумағында барлығы 239 жол апаты орын алса, салдарынан 27 адам бақилық болды. Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Пан Ги Мунның айтуынша, жол қатынас қызметтерін күшейтпесе, 2030 жылға жеткенше жол апаты адам баласының үлкен өлім жітіміне айналып кетуі әбден мүмкін. Уже около 7-8 лет подряд. Біз жол апатында қаза болғандарды еске алу күнінде қала тұрғындарымен кездесіп, расымен де қазіргі таңда жолда жүрудің қауіпті екендігін түсіндірудеміз. Өйткені күн сайын көліктер саны көбейіп, қайғылы оқиғалар толастар емес. Бүгінгі акция барысында ақ және қара түсті көліктер мен жол апатына ұшыраған темір тұлпар қаланы аралады. Бұндағы мақсат адамдарды тереңірек ойға батырып, жол ережесін сақтау міндет екендігін ұғындыру. Барлай қарасақ, соғыс кезінде қаза болғандардың санымен салыстырғанда өкінішке орай жол апаттарынан адам шығыны едәуір көбейген. Шара соңында қайғылы оқиғаларда қаза болғандарды еске алу құрметіне көк аспанға ақ және қара түсті шарлар ұшырылды. Саид Басар, Марлен Исқалиев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласында айдың ашық күнінде әйел адамды зорламақ болған 48 жастағы ер адам жедел мақсаттағы батальон сарбаздарының көмегімен құрықталды. Шаһарымыздың Ремзабот ауданын қадағалап жүрген әскери қызметкерлер дәріхана қоймасы жағынан әйел адамның көмек сұраған дауысын естіген. Жедел іздестіру жұмыстары арқасында 1985 жылға бойжеткенді зорламақ болған қатыгез күдікті анықталып, бірден қолға түскен. Кейін әскерилер оны ішкі істер басқармасы қызметкерлерінің қолына тапсырған. Қазіргі кезде тергеу алдары жүргізілуде. Сол жерде біз ер адамның әйел адамды қинап жатқанын көрдік. Кейін сол адамды ішкі істер органдарына тапсырдық. Ол жерде бір ер адам мен және әйел адам болды. Қалалық Урал спорт кешенінде спорт ардагері Ткалич Анатолий Михайловичті еске алу құрметіне арналған жарыс оздырылды. Волейболдан өткізіліп отырған спорттық шараға 8 команда атсалысып, бағын сынап көрді. Ұйымдастырушылардың айтуынша, жыл сайын дәстүрлі түрде өткізілетін аталмыш жарысқа биыл да көп қатысушылар келген. Шара соңында жеңімпаздар да анықталды. Спорт ардагері Анатолий Михайлович Ткалишті еске алуға арналған бұл турнир өте жақсы өтіп жатыр. Кешеден бері 2 күн бойы өте жақсы ойындар болды деп айтуға болады. Себебі бұл жарысқа облысымыздағы және қаламыздағы беделді командалардың барлығы дерлік қатысып жатыр. Ойындар өте тартысты өтті. Әзірге айтарымыз осы, амандықпен көріскенше.